Бәне сәлем, Қазақстанда пандемия басталғалы бері коронавирус жұқтырғандардың ең көп саны тіркелді. Елде 5800-ге жуық адамнан вирус анықталыпты. Алдыңғы орында Нұрсұлтан мен Алматы қалалар екен. Астанада тіпті ауруханалар 72%-ға толып, енді ауруларды қабылдай алмаймыз деп дабыл қағып жатыр. Елде мына кісі сияқты ауырып қалып, жедел жәрдем шақырсақ ешкім келмейді. Ауруханаларда адам көп, орын жоқ. Анализдер жасауға да мүмкіндік жоқ. Не істеу керегін ешкім айтпайды деп отырғандар көп. Қайыржан Мұхитов халық елдегі медицина сапасына сенбейді. Сол үшін үй жағдайында емделіп, денсаулығына кесірін тигізіп жүр деп айтыпты. Ал мына қолданушы, жұқтырғандар көбейіп жатса, онда қалаларды локдаунға жауып тастасын. Қызметкерлердің жалақысын сақтап, қалалардың ішін дезинфекциялауды күшейткені дұрыс депті. Руслан Түсіпбеков көрсе, Өзбекстанда да вирус жұқтырғандар күн сайын көбейіп келеді. Мүмкін вируспен күресу үшін аймақтағы Өзбекстан, Қырғызстан сияқты елдермен бірге күш жұмылдырып күрес көру керек шығар. Не болса да үкіметтің вирусқа қарсы қазіргі әрекеттерінде бір олқылық бар, бір дегенді өзгерту керек деп жазады. Талғат Қалиев, Қазақстан территориясы үлкен болғанымен халқы азақ. Яғни вирус жұқтырғандар саны басқа елдермен салыстырғанда сирек болуы керек еді. Бірақ қазір ситуация мүлде керісінше. Бір күнде жұқтырғандар саны бойынша әлемнің алдына шығып алдық. Бұның себебі вакцина салдырғандардың аздығынан деп қорытыпты. Айтпақшы, елде ресми дерек бойынша екпе алғандар саны 5 миллион адамға жетіпті. Сонымен менде әзірге осы. Азаттық парақтарынан көз жазбаңыздар. Келесі кездескенше.